қазақ қыздарын талақтан келетін сауалдан қалай құтқарамыз? Бүгінгі қоғамда шындығында тәуелсіздік алғаннан кейінгі жағдайда бізде мынау діни ахуалда сауат мәселесі, діни білім беру мәселесінің олқылығын қазіргі біздің жекелеген тұлғалардан, қаракөз қарындастарымыздың бүгінгі тағдырын талқаны тәлкегіне түскен кейбір жаңағы масқаралық кейіптерінен көріп, осы талақ мәселесіне назар аударып жатқан жайымыз бар. Жақында ғана мен өзім бір шәкіртіме осы исламдағы неке тақырыбында диплом қорғаттық, осы екі болды қорғағаны. Сол кезде және сіздердің де мына түскен мынау бір қазақтың қызыменен сұхбаттарыңызды да мен қарап шықтым. Сондағы мәселе бізде қоғамдағы ең басты мәселе діни сауаттылықтың кемдігінен. Екіншіден мына таным мәселесі, діни танымның бұрынғы біздің дәстүрлі діни таныммен қарама қайшы бағытта дамып бара жатыр. Үшінші, біздің мемлекеттің республикалық жүйенің өзіне қатты наразылық осы сұхбатқа қарап отыратын болсақ, бұны тұғиян былайша айтқан кезде бұл мемлекеттің зайырлы мемлекетке деген наразылықты да одан көріп жатырмыз. Сонда бізге келген қауіп қалай дейтін болсақ, шындығында Қазақстанда кешегі тәкфир уа хиджра, ол оның ар жағында мына вахабистік тенденция біздің жастарымызды тікелей басын айналдырып мемлекеттік білім беру жүйесіменен, діни білім беру жүйесіменен қарама қарсы параллель тұрғыдан қайшылықты бір жұмыстар жүргізіп жатқанын байқап отырмыз. Ал енді талақ деген немесе неке мәселесіндегі мынау діни танымда да ол қыздарымызды білмейтін болып шықты. Екінші, тағдыр мәселесі деген мәселе, бұл біздің мына матуридия танымы ағымындағы ақидасындағы тағдыр мәселесін, оның сенімін қайтадан түсіндіруіміз керек екен. Сол байқағаным себебі біздің мына матуридия ақидасында тағдырды былай түсіндіреді. Ең бірінші, адамның өзінің қалауы еркі, жауапкершілігі алла алдындағы сол бірінші орынға шығу керек. Ал оны да таңдау еркін бәрін Алланың адамның өз еркіне, құлдың өз еркіне қалдырғандығын баса көрсетіп айтуымыз керек еді. Керек екендігін біз қазір біліп отырмыз. Ал енді тек қана осы неке мәселесі, талақ мәселесінің өзі дәл қазіргі жағдайда біздің қаракөз қыздарымыздың исламға деген исламофобия деген мәселе бар. Исламнан жеру мәселесінде күшейіп жатқанын байқауымызға болады. Ал енді отан отбасынан басталады деген қағидаға сүйенетін болсақ, кез келген отбасының орталығы ол ана болу керек. Біз бүкіл ұлттық, діни, мәдени бүкіл құндылықтарымызды аналар арқылы ғана тасымалдайтынымызды білеміз. Ал бірақ бүгінгі жағдайда сол аналарымыздың, сол қаракөз қыздарымыздың талайын, тағдырын біз өте үстірт жағдайда бағалап жатқан жағдайымыз бар. Қыздарымыздың бізге ең бірінші байқап отқаным, діни сана, әсіресе діни білім беруді біз қыздардан бастауымыз керек деп ойлап отырмын дәл қазір. Себебі бүгінгі мәселелер ол тек қана жай рационалды ойлап қана қоймай, бұл күйінетін адамға өте бүгінгі жаһандану жағдайында, бүгінгі мынау ақпарат қоғамда қыздарымыздың осындай төмен халге түсіп қалуы, өзінің еркін ақыл ойын қолдана алмау деңгейіне түсіп қалуының өзі олардың анау әлсіз жыныстан көрі мынау белсенділіктің де төмендеп бара жатқанын көріп жатырмын. Мен қазір діни ахуалда, діни таным реттеудің ең басты стимул ретінде қыздарымызға белсенділікті үйретуіміз керек екен деп ойлап отырмын дәл бүгінгі жаһандық кезеңде.